Асан Тайманов атындағы нөмірі 34-ші мектеп гимназиясының 2020 жылғы түлегі Аслан Насимуллин мектеп бітіргендігі туралы құжатқа осылай үйінде қол жеткізді. Десе де оның көңілі көтеріңкі, ұстаздарын көргеніне қуанышты. Асланнан бөлек 73 оқушының аттестаты үйінде берілді. Мектепте алған жақсырақ сияқты, себебі да біздер сол мектепті соңғы рет көреміз, және де класстастарымен жиі алып бірімізді көріп фотоға түсіп, бірақ жағдайға байланысты біздер деген осылай жүрміз. Мен барлығымыз аттестаттарын өздеріміз үйлеріміздің алдымызда алып. Аттестатты тапсырушы көрерлерге қоса мектеп әкімшілігі де бұл шараның басы қасында жүр. Өткен жылы мектеп бітіруші түлектердің 60% мемлекеттік грантқа ие болыпты. Биыл да ұстаздар қауымы осындай жетістіктен дәмелі. Түлектер де алдағы сын сағатқа сақадай сай екендерін айтады. Биылғы оқу жылды 2 алтын белгі, 4 үздік аттестат, үздік аттестатпен бітіріп жатыр. Сонымен қоса ұлттық бірыңғай тестіге 70 оқушының 71-і қатысып жатыр. Енді биылғы мектеп түлектерге барлық мектеп түлектеріне сәттілік тілеймін. Биыл Орал қаласы бойынша 2013 мектеп оқушы 11 жылдық мектепті аяқтаған. Оның 1600-ы ұлттық бірыңғай тестілеу сынағына қатысады деп жоспарланып отыр. Бірінші маусым күні жазғы демалыс басталу керек, бірақ карантин талаптарына сай қазір ол шаралардың бәрі кейінге шегерілді. Жыл сайын өтетін мектеппен қоштасу, алаңда үлкен қаланың алаңында өтетін мектеппен қоштасу бал болатын, сол шаралардың бәрі әрине өтпеді. 3-4-ті осы маусымның 3-4-ті республика бойынша аттестаттарды табыс ету рәсімі өткізіліп жатыр. Біздің аймақта осы аурудың жоғына байланысты бұл шаралар деген курьерлік қызмет арқылы өткізілетін болады. Бүгінде барлық мемлекеттік емтихандар тапсырылған. Соңғы сынақ 20 маусымнан бастап 2 апта бойы өтеді деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айбулат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.